таңертең ашқарынға ең алдымен су ішкен жөн дейді дәрігерлер бірақ суық су емес жылы су ішу керек жылы судың температурасы 40-50 градус болғаны жақсы ағзаға жылы су түскенде биохимиялық процестер тез жүреді жылы су ішуді әдетке айналдырған адамда асқазан аурулары бола қоймайды біртіндеп деп мен ішек жұмысы жақсара бастайды жақсарғанын адамның өзі де сезетін көрінеді жылы суды ішудің мәні мынада таңертең ағза сұйықтыққа сусап тұрады сол кезде салқын не суық су ішсеңіз асқазанға керісінше стресс болмақ ол суды жылыту үшін асқазанға артық жұмыс істеуге тура келеді ал ағзаға бірден жылы су енсе асқазан да ішек те қалыпты жұмысына кірісіп суды жылдам сіңіреді 12 метрлік тоқ шекпен су тез өтеді мамандардың айтуынша шөлдеп тұрған кезде де жылы су ішкен жөн екен сол кезде адамның шөлі тез қанады өйткені жылысу аз асқазанға жақсы жағады Шекке тез жетіп тез сіңеді де қанға араласады таңертең жылы су ішкеннің тағы бір пайдасы асқазан мен шектегі тәксендерді шайып шығатыны бетке денеге безеу бөртпе шығу деген болмайды өйткені ағза токсиндерден арылып жатыр сондай ақ жылы су зат алмасын процесін жылы суды ішуді әдетке айналдырған адамда іш өту деген болмайды ал қанша жылы су ішу керек дегенге келсек басында бір стақаннан аспағаны жөн кейінірек 700 жүз сегіз жүз дейін жеткізуге болады су адам ағзасы үшін пайдалы болғандықтан суды күніне 6 сегіз стақанға дейін ішу керек алайда құбырдан ағатын суық суды қайнатып барып ішу керек өйткені су қайнағанда құрамындағы металдар мен зиянды заттар жойылады олар зерттеу нәтижесінде жылы үшудің ішудің мынадай пайдалы жақтарын тізіп берді Жылысу су теріні тазалайды әсіресе аязды күндері терісі құрғақ адамдар ішкені жақсы Бұл шығыттерді босаңстады. әсіресе қыздардың етеккірі келгенде мұның пайдасы зор екен Таңғасқа жар сағат уақыт қалғанда да және тамақтан соң бір стакан жылы су ішсеңіз асқазаныңыздың жұмысы жақсарып ауруларға жол бермейді аш кезіңізде ыстық су ішсеңіз қуық жолдарындағы барлық микробтарды өлтіреді ал сіз таңертең жылы су ішесіз бе төменде өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер осы видео сіздің пайдаңызға асқан болса онда бағалап whatsapp чаттарында таратуларыңызды сұраймыз арнамызда шығатын басқа да видеоларға назар сала кетіңіздер бәлкім бір пайдаңызға жарап қалар